Орал қаласында екі мектептің құрылысы тоқтап тұр. Инвесторлардың қаржысына салынатын бұл екі жоба 2023 жылдың қазан айына дейін пайдалануға берілуі қажет. Егер де жуық арада құрылыс жұмысы басталмаса, белгіленген мерзімге дейін бітпей қалуы әбден мүмкін. Құрылыс жұмыстарына не кедергі? Әріптесім сабақтасын. Өткен жылы басталуға тиіс нөмірі 31-ші мектептің құрылысы тұрғындардың ашу ызасын келтіріп болды. Бұл мәселе туралы бұған дейін де айтқан болатынбыз. Баяғы жартас, бір жартас. Құрылыс жұмыстарында кедергі көп. Қазіргі таңда осы мектептің құрылысын жандандыру үшін жобаға өзгерістер енгізілген. Оң сараптамасына ие болған инвестор несие алу үшін банктерге өтінім жолдапты. Облыстық құрылыс басқармасындағылар үнемі бақылауға ұстаймыз дейді. Басты мәселе нөмірі 52-ші мектептің құрылысында. Өткен жылы жертөлесі қазылып қана тоқтап қалған жобаның маңында құрылыс техникаларының ізі де жоқ. Инвесторлардың есебіне салынуға тиіс білім ордасы 900 оқушыға арналған құрылыстың құны 1 миллиард 900 миллион теңгені құрайды. Облыс басшылығы инвестордың жайбарақаттығын сынға алып, тиісті шара қолдануға дайын отыр. Кредитті рәсімдеген кезден бастап біз қарайтын боламыз. Қазір бір ай уақыт беріңіздер деп отыр. Кредитті рәсімдегеннен кейін біз Түркейге айына дейін уақыт береміз. Егер де жұмыстарды жылдамдатпаса, жұмыстарды дұрыстап бастамаса, онда біздер басқа инвесторды қарастыруға бір шешім қабылданатын болады. Немесе жерді, проекті бәрін алып, келесі жылы мектептерге беретін қаржыды өсетін болса, келесі жылы онда мемлекеттің ақшасын салатын боламыз. Облыста үш ауысымдық білім беруді азайту мен тозығы жеткен білім ордаларының орнына заманауи мектептер салу кезек күттірмес мәселе. Бұл мемлекет басшысының тапсырмасы екендігін еске салған жөн. Сондықтан жеке инвесторларды тарту арқылы жаңа жобаларды жандандыру қажет. Айта кетер болсақ, облыста биыл 6 мектептің құрылысы жүргізілсе, соның екеуі осы жеке инвесторлардың қаржысына салу жоспарланған. Бірақ бұдан бұрын хабарлағанымыздай нөмірі 31-ші мектептің құрылысы баяу болса да басталғанымен Зачаганск кентіндегі нөмірі 52-ші мектептің құрылысы мүлдем тоқтап тұр. Оған басты себеп инвестордың салғырт салақтығынан болып отыр. Лұқпан Елеу, Талғат Мұратбаев, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.